Айнымалысы модуль таңбасының ішінде берілген бір айнымалысы бар сызықтық теңсіздіктерді шешу тақырыбындағы видео сабағымызды да бастайық. Әдеттегідей видео сабақты бастамас бұрын қысқаша теорияға тоқталып кетейік, одан кейін есептер шығару арқылы практикамен бекітетін боламыз. Енді алдын ала айта кететін нәрсе, сіздерге әр есепте әр бір есептің бастапқы бір екеуі көрсетіледі, қалғаны өздеріңізге қалдырып отырады. Немесе мәселе есептің барлығын көрсетемін. Мәселе есептерді шешудің барлық жолын көрсетемін. Бұндай жағдайда енді ескерте кететін нәрсе, өзіңіз ойланып шығарып көрсеңіз, одан кейін менімен бірге тексерсеңіз болады видео сабақпен бірге. Өзіңіз шығару барысында видео сабақты паузаға қоя тұрсаңыз болады. Енді видео сабағымызды бастайық. Модульдің ішіндегі x кіші немесе кіші 2-ден, модульдің ішіндегі x үлкен немесе тең 3-тен, тағы басқа осындай түрдегі теңсіздіктер бұл айнымалысы модуль таңбасының ішінде берілген бір айнымалысы бар сызықтық теңсіздіктер болып табылады. Енді бұларды шешудің жолдарын бірден қысқаша теория түрінде келтіріп кетсек, егер a 0-ден үлкен болса, яғни мына тұрған a, мында бір қандай да бір модуль теңсіздік шешу барысында мынау 0-ден үлкен, яғни оң сан болса, мына теңсіздік мына қос теңсіздігімен немесе мына түрдегі теңсіздіктер жүйесімен мәндес болады дейді. Мына жүйемен мәндес. Енді өзіңіз білесіз, қайсысы тиімді, соны қолдансаңыз болады. Қос теңсіздік түрінде әлде мына жүйе түрінде. Бізге жүйе түрінде тиімді әрқашанда. Себебі бізде олардың бірігу арқылы табылатын жағдайлар болады теңсіздік шешу барысында, сондықтан мен жүйемен шешуді ұсынамын. Келесі модуль x a-да кіші болған жағдайда ол мына теңсіздікпен мәндес. Енді ары қарай есеп шығару барысында бекітетін боламыз. Және a 0-ден үлкен болса дейді. A 0-ден үлкен болса, мына жақта 0-ден кіші болған. Мына кезде қараңыз, x үлкен a-дан деп аласыз, және x кіші немесе тең минус a-дан деп аламыз. Және бұлардың осы теңсіздіктердің шешімдерінің бірігуі болып табылады. Біз бұған дейін қиылысу дедік, енді бірігуі. Оны да қазір көретін боласыздар. Так, тағы да ескерте кететін жағдай, егер a 0-ден кіші болса, онда олардың шешімдері болмайды дейді. Ал бізде мына модуль жақ үлкен теріс саннан болса, онда теңсіздіктердің шешімі кез келген сан, яғни нақты сандар жиыны немесе минус шексіздіктен плюс шексіздік аралығындағы кез келген сан бола алады. Енді көп сөз созбай есептерге кірісейік. Қазіргі шығаратын 987-ші есебіміздің белгісізі модулі таңбасының ішінде теңсіздіктердің қайсысының шешімдері бар дейді. Енді осы есептерге кірісейік. Жаңағы 987-ші есеп, мынаның ішінде қайсының шешімі бар? Қараңыз, енді бізде білесіз, модульдан кез келген жағдайда қандай жағдай болмасын, оң сан шығады. Ал оң сан теріс саннан кіші болуы мүмкін бе? Әрине мүмкін емес, сондықтан мынаның шешімі болмайды. Мында болуы мүмкін, бұны енді шешу жолы бар. Бізге бірден анықтауымыз керек, яғни модуль теріс саннан әрқашан кіші емес. Яғни модульдің теріс саннан кіші екенін көрсеңіз, бітті, бірден белгілей беріңіз шешімі жоқ екендігін. Келесі мысалы, келесі есептерге кірсек ендіше. Теңсіздіктерді қос теңсіздік түрінде жазыңдар дейді. Мында біреуін көрсетейін, қалғаны сіздерге болсын. B есебі. Қос теңсіздік түрінде жазайық. Ендіше модульдің ішіндегі өрнек 2 плюс 3 x-ымыз кіші 4.7-ден болса, бұл үлкен болады минус 4.7-ден. Бұл бірінші есептің басы болған, екінші есептің басын қарастырайық. Бұны керісінше модуль түрінде жазыңдар дейді. Яғни x плюс 3-тің модулі не кіші немесе тең 8-ден болады. Қалғанын осылай өздеріңіз жазсаңыздар болады. Теңсіздіктерді шешіңдер, шешімдер жиынын координаталық түзуде кескіндеңдер дейді. Бірінші теңсіздік шешсеңіз болады, x кіші 3-тен, және бұл x үлкен минус 3-тен.
Осы жүйені шешсеңіз, екіншісі дәл осылай, үшіншісін, так, төртіншісін көрсетейін, е? Әлде үшіншісін қарастырайын, жарайды. Бұл қалай болады? Y үлкен 5-тен болады. Е? Және Y кіші болады минус 5-тен. Осының бірігуі, на модуль sandan ülken boğandı, kanday da bir oğun sandan ülken boğandı, oların bir rigu alını de. Aman da kıyılısı alını. Şimdi koordinatalık suyu keskinden de deyip, koordinatalık suyu da kalıp oldu. Minus 5, yani plus 5. Minus 5'ten y kışı deydi. Narakta plus 5'ten ülken deydi. Yani bunun cevabı olsa boyulgan aralık red. Bunda kıyılısı alınadı. Minus 3 yani plus 3. 3'ten kışı minus 3'ten ülken deydi. Kalan 2-ci 4-cü zepterde osuqan qarab özleriniz çıxarsanızlar. Tengsizliklerde şeşindir. Şeşindir jıyının koordinatalık tüzüde keskin dengdir deydi. Bizde ұxsas esepter. Birinci esepben modul жағы үлкен 4-ші есеп ұқсас 3 та 5-ші 6-ші есептер ұқсас және 2 мен 3-ші есеп ұқсас. Мен енді осы екеуінің 3-ші 4-ші есептерін қарастырайын, қалғаны сіздерге қалсын, иә. 3-ші есеп модуль санынан кіші болғанда модуль 2 плюс x кіші немесе тең 3-тен кіші болғанда бұл қандай теңсіздіктер жүйесімен мәндес болады? Яғни 2 плюс x-ым кіші немесе тең 3-тен. Және осы 2 плюс x-ым үлкен немесе тең минус 3-тен. Бұл жүйені шешетін болсақ, онда x қалса, бұл кіші немесе тең 3 минус 2. Мұнда да x қалады, бұл минус 3 минус 2. Сонымен жазатын болсақ, x кем немесе тең 1-ден болады. Мұнда x үлкен немесе тең, минус 3, минус 2 дегеніміз, минус 5. Сонымен бұның шешімдерін координаталық түзуде белгілейтін болсақ, минус 5 пен минус 1 бой алады. Минус 1 емес кешіріңіздер, 1. Плюс 1. 1-ден кіші x. Минус 5-тен үлкен. Яғни шешімдері қайралық минус 5 пен 1-дің өзі қосалынған аралық. Келесі 4-ші есеп x плюс 3-тің модулі. X плюс 4-ші есеп x плюс 3-тің модулі үлкен 2-ден дейді. Модул үлкен болған жағдайда x плюс 3-ім үлкен 2-ден болады. Және x плюс 3-ім кіші минус 2-ден болады. Осы теңсіздіктер жүйесімен мәндес болады бұл. Енді бұны арғырай жалғастыратын болсақ, x үлкен 2 минус 3 дегеніміз ол минус 1. Мұнда x өзі қалады. Бұл кіші минус 2 минус 3 дегеніміз. Бұл минус 5 болады, е? Сонымен x үлкен минус 1-ден, x кіші минус 5-тен. Енді суретін салатын болсақ, минус 5 және минус 1. Минус 1-ден үлкен дейді x, бірінші теңсіздік бойынша, екінші теңсіздігін минус 5-тен кіші дейді. Осы аралық бұл теңсіздіктер жүйесінің жауабы болады. Модуль теңсіздіктің шешімі. Келесі есеп қалғандары сіздерге. Торғай өзінен 7,14 метр қашықтықта 3,17 метр секунд жылдамдықпен ұшып бара жатқан инелікті қуды. Торғайдың ұшу жылдамдығы 5,18 метр секунд. Бір секундтан соң торғай мен инеліктің арасы неше метр болады? Енді оның қуу жылдамдығын табуымыз керек бірінші. Қуу жылдамдығы, яғни 5,18 метр секундтан аламыз 3,17 метр секундты. Тең болады бізде қанша?
2 bütün ondan 1 metr sekund. Енді оны 1 секундқа көбейтсек, яғни уақытқа көбейтетін болсақ, 2 бүтін оннан 1 метр. Яғни, торға 2 бүтін оннан 1 метр 1 секундта жақындайды. Ал бірақ олардың араға шықтығы 7.4. 7.4-тен осы 2.1-ді істеймін. 7.4 метр қашықтықта такс. Енді бұдан тапқымыз келгені инелік бізде 3.7 метр жүріп кетеді, иә? 1 секундта. Ал оған әлі 7.4 метрге ол қосылды, иә? Және оның бізде торғайдың жылдамдығын не істейміз? Торғайдың жүріп өткен жолын алып тастаймыз. Иә, мысалы қазір мына жерде тұрса, инелік 1 секундта мына жерге барды дейік. Иә, инелік. Ал олардың арасы 3.4 метр еді. Ай, 7.4 метр еді. Арасы. Торғай мына жерден шықты да, бірақ 1 метрді мына жерге жақындады. Не істейміз? Мына жүрген жолға инелік пен ара қашықтықты қосып, одан мына торғайдың жолын алып тастаймыз. Мына 5.18 алып тастаймыз. Сонда бізде есептесек қанша болады, иә? Так, 11.1, иә? 11.1-ден 5.18-ді алсақ, бізде 5.3 метр қалады екен. Бұл V нұсқасында тұр. Келесі есепке көшейік. Суретте кескінделген сандар жиынын айнымалысы x айнымалысы, яғни x модуль таңбасының ішінде берілген теңсіздік түрінде жазыңдар. Енді бұны сізге жазу оңай болу үшін сізге мынандай нәрсе ұсынам. Мына төменде берілген теңсіздіктерді шешсеңіз. Мысалы, біреуін шешейік. Мысалы, V-да тұрған x плюс 2 кем немесе тең 5-тен. Бұл мына қос теңсіздікпен мәндес, иә? Бұдан x табу үшін мына плюс 2-ні мына екі жағынан алып тастаймын. Ортасынан да аламыз, сол кезде x қана қалады. 5-тен 2-ні алсақ 3, мында минус 5-тен минус 2, минус 7 болады. Минус 7 мен 3 деген аралық бізде 4-ші есепте тұр. Бұл бізде 4-ші есеппен V нұсқасы сәйкес келді, иә? Келесі есеп. Қалған есепті осылай мында тұрған модуль теңсіздіктерді шешсеңіздер, оның әрқайсының шешімін табасыздар деп ойлаймын, иә? Табасыздар деп ойламаймын, табатындарыңызға сенімдімін. Келесі есеп. Қос теңсіздікті шешіңдер және оның шешімі болатын бүтін сандар жиынын жазыңдар дейді. Енді қараңыз. Мына қос теңсіздікті жеке бір жүйе ретінде қарастыратын болсақ, қараңыз. Модуль x кіші 5-тен, мында модуль x үлкен 1.5-тен. Мынаның екеуінің әрқайсынан жеке жүйе алуға болатынын білесіздер. Ендешені модуль x кіші 5-тен дегенде, бұл минус 5-тен үлкен кіші 5-тен. Ал мынау бізде x үлкен 1.5-тен және x кіші минус 1.5-тен теңсіздіктермен мәндес, иә? Көрдіңіздер, мына мен біреуін көрсетіп отырмын, қалған өздеріңіздікі, иә? Мына екі әрқайсын жеке-жеке қос теңсіздік түрінде жаздық және олардың әрқайсының өзінің жеке шешу жолы бар, иә? Модуль x кіші 5-тен деген мына түрде шешіледі. Модуль x 1.5-тен үлкен деген мына түрде шешіледі. Сонымен бұл екеуінің шешімдерін ортақ жазатын болсақ, яғни бүтін сандар жиынын жазыңдар дейді, шешімі болатын бүтін сандар жиынын жазыңдар. Мынау аралық бізде такс минус 5 және мына жақта 5 бар.
Мына жакта минус 1,5. Мына жакта 1,5. Енді кірсек, бұларды бояйық, я. Минус 5 пен 5-тің аралығы. Бірінші теңсіздік бойынша. Мынау 1,5-тен үлкен. Плюс x-ке де береді. Мына жақ минус 1,5-тен кіші, бұл минус x-ке қарай кетеді. Енді бізде бұл теңсіздіктер жауабы қайралық. Минус 5-тен минус 1,5-ке дейінгі аралық. Және 1,5-тен 5-ке дейінгі аралық. Я? Енді бұдан осының арасында бізде бүтін сандар тап дейді. Бүтін сандар бізде қандай-қандай бүтін сандар бар. Аралықта. Минус 5-тен кейін минус 4, минус 3, минус 2. Осылар бүтін сандар. Мына жақта 2, 3, 4. 5 кірмей жауапқа. Осылар бұл бүтін сандар жиыны. Мына теңсіздіктердің жауабы бола алатын. Келесі есеп. Қалғандары сіздерге болсын. Дәл осылай шығару жолы суретін салу тек қана сіздерде, сандар ғана басқа. Және мына теңсіздіктердің қатаң-қатаң еместігі бар. Осыны ескерсеңіздер болады. Я, қатаң кезде нүктелер кіреді, яғни жауапқа кіреді. Мысалы, мына жерде 2 жауапқа кіреді, 5 те жауапқа кіреді деген сияқты. Келесі есеп. Теңсіздікті шешіңдер дейді. Қарастырайық. Сонымен так, бізде ұқсас есептер 1 мен 5 және 2, 1, 2, 5. Е, мында теңсіздік белгісі қатаң емес. Осыны бір оң қарастырайын. Қалғаны 3, 4, 6 ұқсас. Ендеше мен әрқайсынан бір-біреу қарастырайын. Екінші есеп. Жүйе, так, мынау бізде қалай болады? 1 минус 2x кіші немесе тең 5-тен. Бұл 1 минус 2x үлкен немесе тең минус 5-тен. Теңсіз модуль санынан, қандай да бір оң санынан кіші болса, ол осы теңсіздіктер жүйесімен мәндес болады. Сонда сіз 1, 2, 5-ші есептерді осылай шығарасыз. Енді бұнда есептейтін болсақ, минус 2x кіші немесе тең 5. На плюс 1 на жаққа минус 1 болып келеді. Мында минус 2x өзі қалады. Үлкен немесе тең минус 5. На 1 на жаққа минус 1 болып келеді. Сонымен ары қарай жалғастырсақ. Минус 2x кіші немесе тең 5 минус 1 дегеніміз 4. Мында минус 2x-іміз үлкен немесе тең минус 6. Бұдан жалғастырсақ. X минус 2-ке бөлсек, теңсіздік белгісі қарама-қарсы өзгереді. 4-ті минус 2-ке бөлсек, минус 2. X да минус 2-ке бөлсек, теңсіздік белгісі қарама-қарсы өзгереді. Бұнда да минус 6-ны минус 2-ке бөлсек, 3. Сонымен минус 2-ден 3-ке дейінгі аралық теңсіздік белгісі. Такс-такс. Қатаң емес болғандықтан бой алады нүкте минус 2 және 3. Бұнда 3-тен кіші минус 2-ден үлкен. Тік жақша екі жағдан минус 2-ден 3-ке дейінгі аралық. Келесі такс. Төртінші есепті қарастырайық. Модуль саннан үлкен болған кезде, қараңыз, модульдің ішіндегі өрнек саннан үлкен болған кезде қалай болады? Бұл қандай теңсіздіктер жүйесімен мәндес болады? Яғни 4 плюс 3 x-ымыз үлкен 2-ден, және 4 плюс 3 x-ымыз кіші немесе тең минус 2-ден. Осыны шығаратын болсақ, 3 x өз орында қалады. Үлкен немесе тең 2 минус 4 болып келеді. Мында да 3 x қалады. Бұл кіші немесе тең минус 2,
plus 4'ün minus 4 болуп келет. Сонымен мында 3x үлкен немесе тең 2 минус 4 дегеніміз ол минус 2. Мында 3x қалады. Бұл кіші немесе тең минус 2 минус 4 дегеніміз минус 6. Сонымен 3'ке бөлеміз мында. Теңсіздік белгісі өзгермейді. Минус 2'ні 3'ке бөлсек минус 3'ten 2. Мында x кіші немесе тең минус 6'ны 3'ке бөлсек минус 2. Бұнда жағдайда бірігу болады. Такс, минус 2 деп ойлады. Минус 3'ten 2 деп ойлады. Сонымен минус 2'ден кіші дейді x'ім, және минус 3'ten 2'ден үлкен дейді. Яғни біздің жауап, такс, басқа түспен жазайын. Біздің жауап, минус шексіздіктен минус 2'ге дейін, тік жақша бірігуі, минус 3'ten 2'ден плюс шексіздікке дейінгі аралық. Ya, kalan esep sizlerge bolsun. Kelesi esepke köşeyin. Taks, kırsayık. Mında barlığı modül 10 sondan kişi. Onda bunun barlığının şişli ujolu bir dey. Ya. Tak, bir oyun. Kalaytsa bol. Kos tengsizlik türünde şişip kürsü bireyin. Yani, minus 7'den ülken 4x plus 1. Birincisini kürsüdük. Бұл 7-тен, яғни мына 1-ге жеткенше, яғни минус 1, мына 7-тен 1-ді алып тастаймын, мына жақтан 1-ді алсам 1 жойылады, 4x қана қалады, 6, 7-тен 1-ді алсам 6 қалады, мына жақтан минус 7, минус 1-ім, минус 8 болады. Сонымен енді не істеймін, 4-ке бөлемін. Сонда бізде x қалады. Мында 6-ны 4-ке бөлсек, бізде 1,5 шығады, мында минус 8-ді 4-ке бөлсек, минус 2 шығады. Енді осы аралықтағы бүтін сандарының жиыны, мына минус 2-ден үлкен бізде қандай бүтін сан бар? Минус 1 бар, 0 бар, және 1 бар. Жалпы осы, е? Келесі, такс, 4-ші есепті қарастыра кетейік. Бұнда да 2x минус 5, кіші немесе тең 3-тен, бұл үлкен немесе тең минус 3. Енді 2x қалдырамыз. Минус 5, плюс 5, жойылу үшін плюс 5 керек, онда 3-ке 5-ті қоссақ 8. Минус 3-ке плюс 5-ім 2 жайғаны. Енді 2-ге бөлетін болсам, коэффициентке. 2-ге бөлетін болсам, мында 1 қалады, мында 8-ді 2-ге бөлсем 4. Яғни 4 пен 1-дің өзі жауапқа кіреді. Сондықтан бұл аралықтағы бүтін сандар жиыны 1-дің өзі кіреді. Бұдан үлкен x-тің мәндері болатын 2, 3, 4'tün özde giret. Yani bütün sandar jeyni. Yani tengsizlikten şeşimlerine kiredi. Bütün sandar. Şimdi kalan osulay özleriniz anıqtarısıdır. Kelesi esepke köşeyin. Tengdeudun tübürün tabındar deydi. Yani bir ön görsteyin. Vrode kalan barlığı bir dey. Ekinşin görste vereyim. Білестер, бөлу амалын білдіреді, бөлшек сызығы. Онда 15-ті мынаған бөлген кезде 3 шығып тұр. Онда біздің мына бөліміндегі 2 плюс x-тің модулі деп отырғанымыз, бұл не? 15-ті 3-ке бөлес, ол 5-ке тең, 2 плюс модулінің ішіндегі x тең 5. Бұдан модуль x-ім неге тең? 5-тен 2-ні алас. Сонда біздің модуль x-іміз тең 3-ке. Бұдан x-іміз неге тең? Плюс 3. Және x-ымыз минус 3-ке тең. Осылай қалған шешерсіздер келесі есепке көшейін. Такс. Мына суретте кескінделген сандар жиынын айнымалысы модуль таңбасының ішінде берілген теңсіздік түрінде жазыңдар. Енді мына АВСД-ның ішінде сәйкестендіреміз, иә, мысалы. Ол үшін төмендегі теңсіздіктер жүйесін шешсек, мына суретін анықтауға болады, суреті бойынша. Ендеше біреуін қарастырайық. X минус 7 үлкен немесе тең 2-ден саннан үлкен болса, мына түрдегі теңсіздіктер жүйесімен мәндес болады.
Енді бұны шешіп беретін болсақ, x қалады үлкен немесе тең 2, мына жаққа плюс болып келсе 9, е 2 плюс 7 болып келеді. Мына 9, мында x кем немесе тең минус 2 плюс 7 ол 5 болады. Сонымен 5'ten кіші аймақ және 9'dan үлкен аралық бұл 1. Яғни 1 мен a бір-біріне не сәйкес. Қалғаны сіздерге болсын. Келесі есептерге көшейін. Такс. Мынаның біреуін қарастырайық. Мына жаңа алдыңғы бір есептерде көрсеткендей, теңсіздіктерді шешіп, оның шешімдері болатын бүтін сандар жиынын жазыңдар дейді. Ендеше кірсек. Үшінші есеп. Мынадан үлкен, алттан кіші дейді. Бұларды жүйе ретінде қарастырып аламын. Модуль x минус 4-тің модулі кіші 6-дан және x минус 4-тің модулі үлкен немесе тең 2,3-тен. Енді мына мен әр теңсіздікті жеке-жеке жүйе жасаймыз. Так, жүйе белгісін үлкенірек қылып салайық. Мында 2 жүйе ретінде жазылайын деп тұр. Мында 6-тан кіші, яғни x минус 4 6-дан кіші, x минус 4 минус 6-дан үлкен. Екінші жағдайда x минус 4 үлкен немесе тең 2,3-тен. Мұнда x минус 4 кіші немесе тең минус 2,3-тен. Енді осы жүйелерді шешетін болсақ, осылардың барлығының шешімі болады. Мынау бізде қиылысуы, мынау бізде бірігуі, осыны ұмытпайық, ия. X минус 4 мына жаққа көшеді, плюс болып, сонда 6 плюс 4 ол 10 болады. Мында X қалады. Мында қалса, минус 4 мына жаққа плюс болып көшсе, минус 6 плюс 4 ол минус 2. Енді мында x үлкен немесе тең минус 4 плюс болып көшеді, ол 6,3 болады. Мұнда да x қалады, кіші немесе тең минус 2,3-ке минус 4 плюс болып барса, ол 1,7 болады. Енді бізде бояп көрсететін болсақ бұларды. Так, бізде минус 2 бой алмайды. Және 10 бой алмайды. 1,7 және 6,3. Бұлар бой алады. Енді мынау минус 2-ден үлкен. Минус 2-ден не үлкен. Бірақ 10-нан кіші. Келесі. Мына теңсіздіктің шешімін бояйық. Бірінші теңсіздіктің. Екінші жағдайда 1,7-ден кіші дейді. Енді бөлімінде емес, мынау бізде бірігуі, сондықтан мына астындағы боялғандардың барлығы шешімі. Қай теңсіздіктің? Мына теңсіздіктің шешімі. Ал мына үстіңгі теңсіздік, яғни бірінші теңсіздіктің шешімі, екеуінің қиылысқан жері, яғни минус 2-ден 10-ға дейінгі аралық. Енді бізде асты да үсті де боялған жер, екеуінің ортақ шешімдері. Сонымен осы аралықтағы бүтін сандар бізде қандай? Бұнда қандай бүтін сандар бар? Минус 1 бар, 0 бар, және 1 бар. Және ана жақта 6,3-тен үлкен 7 бар, 8 бар, 9 бар, 10 кірмейді. Жалпы осы аралықтағы бүтін сандар мыналар. Мына боялған жердегі мынаның ішіндегі бүтін сандар тап дейді бізге. Осылай тапсаңыздар болады.
Kalgan эсеп бәрі бірдей вроде, тек қана сандар басқа, және таңбадан қателеспесеңіз болғаны. Келесі есепке көшейін. Периметрі 48 сантиметр квадраттан, диаметрі сол квадраттың қабырғасының ұзындығына тең дөңгелек қиылып алынды дейді. Мысалы айталық, мынау бізде бір квадрат болсын. Осының ішінен осының қабырғасына тең не қиылып алынды дейді? Дөңгелек қиылып алынды дейді. Енді бізге нені тап дейді. Дөңгелектің ауданын табыңдар дейді. Енді бізге мынаның периметрін беріп қойған. Периметрі 48 болса, бұның бізде барлық қабырғасы тең квадраттың. Онда бұны 4-ке бөле саламыз. 48-ді 4-ке бөлсек, бізде 12 сантиметрден. Диаметрі осыған тең болса, бізде дөңгелектің ауданы қаншаға тең еді? S тең r квадрат. Ал бізге қаз диаметр мына қабырғасына тең дейді. Онда біздің диаметріміз де 12 сантиметр. Бұдан r-ді таба аламыз ба? Әрине таба аламыз. Ол r дегеніміз диаметрдің жартысы еді ғой. Сонда 12-ні 2-ге бөлсек, бізде қанша? 6 сантиметр. Сонымен біздің ауданымыз π-іміз жазсақ болады. Π тұрақты, яғни 3,14 немесе осылай π деп қалдыра берсек болады. R'ın kvadratı, yani 36 santimetre kvadrat, yani 36 pi volat. 36 pi santimetre kvadrat. Kelesi esepke köşeyik. Tak, kelesi esep bizde tak ol özleriniz kalsın endi. Ya qaytalau esep eken, aldıngı taqırıptardın bar esterinizde bolsa, bir jağınan sizlerge qaytalau bolsun, özleriniz çıxararsızdır. Рахмет, осы видеомның пайдасы тиіп жатса, мен өте қуаныштымын. Я, сіздерге қалдырып кеткен есептердің барлығын шығарсаңыздар, иншалла математик боласыз ба, болмайсыз ба білмеймін, бірақ математика пәнінен қиналмайтын боласыз, және математика пәнін білесіздер, негізгі пән 11 сыныпқа барғанда ең керек, осы әсіресе 11 сыныпта математиканы таңдамасаңыз да, математикалық сауаттылықта осы 5-6 сыныптың материалдарын білсеңіз, кемінде бір 15 есеп шығарасыз деген үміттемін. Рахмет.